Балалар, сәлеметсіңдер ме? Сәлеметсіз бе? Көңіл күйлерің қалай? Жақсы. Кәне, кім, Амаль, шыға қойшы, көңіл күйіңді көрсете ғой, кәне. Даша, сенің көңіл күйің қалай? Көңіл күйім жақсы. Амаль, сенің көңіл күйің қалай? Көңіл күйім жақсы. Отыра қойыңдар, балалар. Олай болса, жақсы көңіл күймен, балалар, оқу қызметімізді бастаймыз. Бүгін сендермен мамандықтар әлеміне саяхат жасайтын боламыз, балалар. Ал кәне, Фатманұр, мамандықтарды атай қойшы. Мынау кім? Мынау мұғалім. Келесі. Мынау полиция қызметкері. Мынау аспаз. Мынау сатушы. Бәрекелді. Мынау дәрігер. Өте жақсы. Және мынау кім? Кенші. Мынау кенші. Кенші, бәрекелді, отыра ғой. Кәні, Даша, шыға ғой. Мынау кім, Даша? Мынау кенші. Мынау. Мынау дәрігер. Тамаша. Мынау кім? Мынау Көмектесейікші, балалар. Кім? сатушы. Дұрыс айтады, сатушы. Аспаз, аспаз. Әрі қарай өзі айтады, Даша. Мынау кім? Полиция Қызметкері. қызметкері. Және мұғалім. Мұғалім, өте жақсы, отыра ғой. Мынау аспаз. Аспаз не істейді? Тамақ Аспаз тамақ дайындайды. дайындайды. Аспаз кафеде жұмыс істейді. Бәрекелді, Милана. Фатманұр, келе ғой. Фатманұр бізде дәрігер туралы айта ғой, міне. Сыз ұстай ғой қолына. Мынау дәрігер. Дәрігер емдейді. Дәрігер ауруханада жұмыс істейді. Бәрекелді. Степа, шыға ғой. Степан сатушы туралы айта ғой. Степанға бере ғой. Мынау сатушы. Сатушы сатады. Сатушы дүкенде жұмыс істейді. Бәрекелді, отыра ғой. Тамаша, балалар. Енді келесі кезек мынау тышқанның көмегімен сапарға аттанатын боламыз, балалар. Я хочу. Милана, кәні, біз қазір сатушыға дейін барайықшы. Тамаша. Жасыл киім басамыз. Бәрекелді, Милана. Енді кәні айта ғой, сатушы туралы айта қойшы. Мынау Мынау сатушы. Сатушы не істейді? Сатушы істейді. Сатады. Иә? Сатады. Қайда жұмыс істейді? Жұмыс істейді. Кәне, көмектесейік, балалар. Сатушы қайда жұмыс істейді? Дүкенде. Әрине, дүкенде жұмыс істейді. Отыра ғой. Манұр, қазір бізде тәрбиешіге дейін барамыз. Тәрбиеші. Тәрбиешіге барайықшы. Амаль, тынышталайық. Үш. Тамаша. Бәрекелді. Бізге тәрбиеші туралы айта ғой. Мынау. Мынау кім? Фатманұр. Мынау тәрбиеші. Мынау тәрбиеші. Тәрбиеші балабақшада жұмыс істейді. Бәрекелді. Отыра ғой. Балалар, қазір біз сендермен қадамнан қадамға деген ойын ойнаймыз. Бұл ойында бүгін қанша сөзді сендер меңгердіңдер, қанша сөзді жаттадыңдар. Соны тексеретін боламыз. Амаль, шыға қойшы. Полиция қызметкері. Бәрекелді. Дәрігер. Өте жақсы. Аспаз. Кенші. Тамаша. И Дәрігер. Бәрекелді, өте жақсы, отыра ғой. Ойын кімге не қажет деп аталады. Мына жерде мамандық иелері, мамандық иелеріне қажетті құрал жабдықтарды біз жинастырамыз. Болса, отыра қойыңдар. Сендерге оқу қызметі ұнады ма? Понравилось вам занятие? Да. Иә, өте жақсы. Тамаша, рахмет, балалар. Олай болса, қазақ тілі сабағы аяқталды. Сау болыңдар. Сау болыңыз. Өте жақсы. Болыңыз.